Қайырлы күн, құрметті қыз келіншектер, болашақ аналар, апалар, әпкелер, сіңлілерім! Менің каналыма қош келдіңіздер. Өзімді таныстырып кетейін. Менің есімім Әлімсақ Балнұр Ергешбайқызы. 17 жылдық тәжірибесі бар акушер гинеколог, ультрадыбысты зерттеу маманымын. Қазіргі кезде қалалық ұрық өрбіту орталығында, яғни ГЦРЧ да, Алматы қаласында жұмыс жасаймын. Жүкті әйелдерді бірінші, екінші, үшінші скринингтан қараймын. Бұл каналды ашу себебім күнделікті жұмыс барысында маған 20-30, кейде 40-қа дейін пациенттер келеді. Ол пациенттердің көптеген сұрақтарына уақыттың тығыздығына байланысты жауап беріп үлгере алмай қалам. Сондықтан көптеген сұрақтарға жауап беру үшін, сол сұрақтардың шешімін табу үшін мен осы каналды сіздерге ұсынып отырмын. Бұл каналда қандай ақпараттармен бөлісемін? Бұл каналда әйелдің денсаулығы, әйелдің бүкіл өзінің анатомиясы, әйелдік болмысын тану, өзін қабылдау туралы, жаңағы гинекологиялық сауаттылық туралы, жүктілікке дайындық, аборт, жүктілік асқынулары, жүктілік кезіндегі күтім, құрсақтағы 9 ай, 9 айдағы әйелдегі эмоционалдық жағдай, жүктілік кезіндегі қан кетулер, ультрадыбысты зерттеу, бірінші скринингті қай кезде жасау, екінші, үшінші скринингті қай кезде, доплерометрия жасау, құрсақ тәрбиесі, жүктілік кезіндегі көптеген өзгерістер, генетикалық код деген не, генетикалық ақаулардың, хромосомалық аурулардың алдын алу, жалпы әйел денсаулығына, әйел сауаттылығына байланысты, жүктілікке, жүктіліктен, босанғаннан кейінгі күтім, осы жайлы көптеген пайдалы ақпараттармен сіздермен осы каналымда бөлісетін боламын. Әрі қарай менің видеоларымды қарап, достарыңызбен бөлісіп отырыңыздар.